Жалғастырамыз. Шымкентте игі бастама қолға алынды. Тәуелсіздіктің 30 жылдығына орай Кентау Қаратау дәстүрлі өнер мектебінде 30 түп ағаш отырғызылды. Мұндай игі істі еліміздің әр өңірінен келген айтыскер ақындар жүзеге асырды. Сондай ақ шара барысында Майлы Қожа сыныбының лентасы қойылды. Толығырақ тілші бейне материалында. Аталған шараға қала әкімінің бірінші орынбасары Шыңғыс Мұқан қатысты. Игі бастамада ақындардың көшін бастаған Жүрсін Ерман алғашқылардың бірі болып ағаш отырғызды. Абыз ақсақалдардың мұндай игі істе бой көрсетуі жастарға үлгінеге болары сөзсіз. Бүгін бізде Жүрсін Ерман, Асанәлі Әшімов деген секілді қазақ өнерінің классиктері абыз ақсақалдарымыз бастаған бүкіл алаштың айтулы ақындары біздің Қаратау дәстүрлі мектебінде қонақта. Жаңадан ашылған мектеп тәуелсіздіктің 30 жылдық мерекесіне орай осы жаңа мектебімізге, жас көшет секілді мектебімізге 30 жеміс ағашын еккелі отыр. Ертең сол жеміс ағаштар елге жемісін берсе, осы жерден өсіп шыққан шәкірттер жаңағы Жүкеңдей, Айбектей, Асанәлі ағаларымыздай үлкен алып тұлғаға айналса деген ниетпен сол жеміс ағаштарын еккізгелі отырмыз. Игі істе алдына жан салмайтын ақындар егілген ағаштардың тамыры терең жайылып, дәл осы өнер мектебінен дүлдүл айтыскерлер шығатынына сенімді. Бүгінде бұл мектеп 10 бағыт бойынша жұмыс істейді. Атап айтқанда айтыс, поэзия, дәстүрлі ән, жыр, терме, домбыра, қобыз және жетіген көркем сөз секілді қазақтың ұлттық өнерлері. Осы наурыз айтыста Қазақстанның түкпір-түкпірінен келген ағындар 30 түп ағаш көшеттерін егейін деп жатырмыз. Болашақта бұл да бір жақсы ырым, біздің тәуелсіздігіміз баянды болсын. Енді осы азаттықтың арқасында, еркіндіктің арқасында өнеріміз бен өлеңімізді шырқап, биікке көтеріле берейік. Сондай ақ шара барысында Майлы Қожа атындағы сыныптың лентасы қойылды. Одан әрмен айтыскерлер Қаратау дәстүрлі өнер мектебінің шәкірттерімен танысты. Өнерлерін тамашалап, жас ақындарға сәттілік тіледі. Айдана Қуанышқызы, Нұрғожа Мамилов, Нұршанбай Құлсейітов, жаңалықтар.